Бизнес үшін мемлекет тарапынан ынталандырудың 20-ға жуық түрі қол жетімді болмақ. Бүгін мәжілісте өнеркәсіптік саясатқа қатысты құжат бірінші оқылымда мақұлданды. Как предпринимателю планировать? Мемлекеттен қолдау күткен кәсіпкер өз бизнесін қалай жоспарлайды? Ол өзінен не талап етілетінін білмейді ғой. Осы заң жобасының үкіметтік нұсқасында да анық көрсетіліп тұр. Кәсіпкер қатаң талаптан құтылу үшін шенеуніктің алдына барып өтініш жасауына тура келеді. Әрі қарай түсінікті, шенеунікке ешқандай бақылаусыз шешім қабылдауға мүмкіндік бер, бірден сыбайластық құқық бұзушылыққа жол ашады. Сондықтан бұл норманы үкіметтік нұсқа бойынша қалдыруға болмайды. Мәжіліс төрағасы осыған сәйкес жұмыс тобына жауапты министрлікпен бірге екінші оқылымға дейін тиісті міндеттемелер жөніндегі норманы нақты, анық және түсінікті етіп толықтыруға жеттігін айтты.